Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, бүгін біз талантты әнші, Қазақстан дауысы жобасының жеңімпазы Құралай Мейрамбекпен сұхбаттасатын боламыз. Құралай, сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Сәлеметсіздер ме, өте керемет. Жоба аяқталғаннан бері біраз уақыт өтті. Сіздің жеңісіңізден кейін өміріңіз қаншалықты өзгерді деп айтсақ болады? Қазақстан дауысы жобасы маған барлық нәрсені бір деп айта аламын. Ең біріншіден үлкен осы өнер жолындағы менің Құралай Мейрамбек деген елге таныту арқылы көмек берді және де ол жағы қазіргі тілде айтқанда реклама жағы деп айтады ғой. Сол жағынан және де мен осы байқауға қатысқанда мақсатым негізі бұл бір-екі турдан тұрмайды. 7 турдан тұрады. 7 турда сен бір ай болады, бір тур, 2 ай болады деген сияқты. Сол уақыттарда біз жаңаша стильдерді пайдаланып, өзімізді шыңдауға тырысамыз. Осы уақытта мен қалай бұл көрінем, қалай бұл маған жарасама деген сұрақтарға жауап аламыз. Көп стилистердің бізге жасаған эксперименттерін ұнаттық және де ешқайсына қарсы болмадым. Әндерге де, берілген әндерге барынша өз деңгейімді шығарып, орындап көрейін. Әнде де шаш үлгі, киім стильдері барлығын өзімде қабылдауға тырыстым. Сондықтан көптеген жаңа дүниелерді өзіме алдым деп айта аламын. Шыны керек, Қазақстан дауысы басталғаннан бері күнімізде, түнімізде, ойымызда осы Қазақстан дауысы болып өтті негізінде. Енді қазір бойда бір жеңілдік бар ма? Енді бұл да бір бағындырған белес. Әрине, Қазақстан дауысы біткеннен кейін, әрине, бір қимастық сезім болды. Бір осы жаққа айтадан бір келіп күнделікті өмір салтына айналып кеткеннен кейін, үйреніп қалған екеміз. Сағынамыз. Танымайтын стилист болса да, ол бізге күнде көріп жүргендіктен таныс. Бір бауырымыздай, бір әулеттей болып кеттік қой, сондықтан қимастық сезім болды. Бірақ келе жылы да болады. Сондықтан дами берсін, өсе берсін. Әрине жеңілдік болды. Өте бір жүктің иықтан түскенін сезіндім. Қуандым. Осы орайда айтқым келеді алғыс Қазақстан телеарнасына, Қазақстан дауысы жобасының ұйымдастырушыларына, адам медиа ұжымына алғысым шексіз. Себебі Қазақстанның түкпір-түкпірінен өнерлі, дарынды, талантты дарындарды алып, осы ортаға басымызды біріктіріп жинап, халыққа талантты әншілер бар екенін көрсеткеніне үлкен алғыс айтамын. Сіздің есіңізде қалған сәттер ең бір жарқын осы ұзақ уақытқа созылған жобаның? Қуанышты сәттер, және де уайымдайтын сәттер өте көп. Соның ішінде айта кетерім. Менде екінші тікелей эфир кезеңінде ойнама шүкідім түрк әнін орындаған болатынмын. Сол кезде монитордың құлағымнан ешкім күткен жоқ. Мен оны өзімде күткен жоқпын. Құлағымнан шешіліп кетіп, әрі қарай мен өзімнің дауысымды да естімей орындап шықтым. Бірақ ол кезде әрине болды, қалай орындап шығар екем деп сахнаның үстінде ойландым, бірақ өзіме айттым ішімнен. Осыған дейінгі дайындалған күшің, дүниең бәрі босқа кетпесін, барынша нәтижені көрсетіп шық деп өзімді жігерлендірдім. Және де оқыс оқиғаларда болды. Одан бөлек музыканттардың сахнаға шығар алдында дайындалып тұрған жерінде шалынып құлап, эфирге шыға алмай қалған кездері болды. Сахнаның артында ойнаған кездері болған. Сондай қызықты сәттер болды. Ән орындау жағына келетін болсақ, кез келген әнші қаншама тәжірибесі болса да, әр орындаған сайын сахнаға бірінші рет шыққандай болады. Қобалжу деген нәрсе бар. Сол сәтті айтып берсеңіз, қалай жалпы сол қобалжуға қарсы төтеп тұрып, ұмытып барлығын лайықты деңгейде орындап шығуға болады? Сахна өте киелі. Біз білмейтін құдіретті күші бар. Біз қанша жақтан керемет бір дайындалып шыққанымызбен,
қай жерде мүлт кететімізді білмейміз. Қазақ халқы ырымшыл ғой. Сіз өзіңіз қандай да бір ырым нанымға сенесіздер ме? Мысалы, сахнаға оң аяқпен шығу, микрофонда оң қолмен ұстау дегенде өзіңіздің жеке осы сенімдеріңіз бар ма? Ең бастысы сенім ол Аллаға. Сахнаға шығатын кезде барынша Алла Тағала хас сыйынып шығамыз. Және микрофонды оң қолмен ұстау, ол оң аяқпен бастау деген әрине ол өте жақсы. Бісмілләмізді бастап, айтып, әнді айтып шығам. Қобалы жоба болған сәттерде мен ойланам, дәл қазір саған берілген уақыт 3-2 минут. Сол уақытта сен осыған дейінгі бір айлық, екі айлық дайындығыңды көрсетуің керек. Ешқандай басқа нәрселерді, жаман нәрселерді ойға кіргізбей, сол әнді қайтадан миға бір жүргізіп шығып, және де Құралай Мейрамбек деген кезде шабатын аттай дайын тұру керек. Сіздің өнер жолыңызды алып қарайтын болсақ, 18 жасыңызда үлкен белестерді бағындырдыңыз. Енді кез келген адамның қолынан келе бермейтін дүние. Ендігі мақсат қандай? Армандарым өте көп. Ең үлкен арманым соның ішіндегі қазақтың туын Евровидение байқауында желбірету. Сол менің арманым үлкен. Сол бақытта жұмыс жасағым келеді. Әртүрлі музыкаларды тыңдап, өзіме тың дүниелерді іздеуге тырысам. Көбінесе ізденіп, жан-жақты қарауға, және де жаңа дүниелерді өзіме сіңіруге тырысам. Сол орайда қалай әдемі нәрсе көріп қалам, соны қайталап жасап, жаттығуға, жаттауға тырысам. Солай менің жаттауым өтеді. Сол ойда қалған нәрселер, сосын жаңа шығарма келсе, соны қосуға тырысам. Енді соңғы қандай әдемі дүниені байқап қалдыңыз, және өзіңіз шығармашылығыңызда енді пайдалануға көздеп отырсыз? Шыны керек, қазір түрк стиліндегі мелизмдер, иірімдер қатты ұнайды. Сол иірімдер тыңдағанда өзіме бір керемет, қалай айтады? Шабыт, сезім, тыныштық, бауыра болады. Сол стилде тыңдап жүрмін қазір. Бұл кез келген адамның қолынан келе бермейтін дүние. Мысалы, жаңағы дауысымен қобыздың дыбысын салу дегендей. Бұл нәрсені сіз қалай үйрендіңіз, және қызығушылығыңыз қалай пайда болды? Қобыздың үні бір керемет. Ол нәрсені қолданып, әнге қосу ол басқаша жаңалық. Сондықтан қорқыт әніне қобызды қосу, ол бір жағынан бір ойлана келсең тауып алуға болады. Қандай жаңаша дүние осы қорқытқа қосуға болады деп ойлансаңыз, бұл әнде бір мұң жатыр, қорқыт атамыздың қобыз жаңағыдай аспабын сол кісі шығарған ғой, сол аспапты қалай көрсете алам деген мақсат қойсаңыз, осы әнде орындау барысында керемет дүниелерді тауып алуға болады. Бір нәрсені орындайым деп ниеттену ол бір бөлек, ал шын мәнінде іс жүзінде орындау ол мүлдем бөлек дүние. Қанша мүмкіндік жасалды осындай сапалы дүниеде орындау үшін? Ойдағы анау түкпірде жатқан нәрселер болды негізінде, бірақ шыққан дүниеде болды, біз ойламай ған кезде әдемі дүние шыққан кездер болды. Ойламаған жерден. Тосынан. Оның бәрі ол импровизациялық дүниелер, бірақ дайындықта жасалған дүниелер ол мида қалады, жатталады, сондықтан ниеттенген нәрсеміз Аллаға шүкір орындалды. Тәлімгеріңіз Сәке Майғазиев болды сіздің. Жалпы неліктен таңдау осы кісіге түсті? Бірден сіз осы Сәкен Майғазиевтің командасына барғым келеді деп айтқан болатынсыз. Неліктен таңдау солай болды? Көрмей таңдау кезеңі болатын уақытта біз тәлімгерлердің кім болатынын сол кезде білдік. Сахнаға шықтым, мақсатым осы әнді жеткізу болды. Барынша әннің соңына дейін осы атмосферадан шықпасам екен, халыққа жеткізсем екен деген мақсат болды. Аллаға шүкір ол орындалды. Ал Сәкенаға келетін болсақ тәлімгерлерге, Сәкенаға бұрылса, мен сол кісіге барам деп өз-өзіме уәде бердім. Себебі осы уақытқа дейін мен Сәкенаға мен жақын араласпасам да,
ол кісінің шығармашылығын, ағайын туыспен қарым-қатынасын, анасына деген қамқорлығын көріп, мен табиғаты маған өзіме жақын тартты ол кісі. Солай мен Сәкен ағаны таңдадым. Көрермендер сізді мықты тұлға ретінде біледі, бірақ сізге қарасам, ішкі дүниесі өте нәзік құралайды көріп отырмын да. Сіз негізі табиғатынан сондайсыз ба, әлде осы сахнаның арқасында осындай темірдей тәртіп ұстанатын осындай тұлғаға айналдыңыз ба? Қалай болды негізі осыны айтып берсеңіз енді? Қатал сияқты ма? Мүмкін кей кездерде қатал, иә. Мүмкін өнердің арқасында, мүмкін ата-анамның тәрбиесінің арқасында, әжемнің тәрбиесінің арқасында жақсы қасиеттерді бойға сіңірдік деп айта аламын. Бірақ әлі де адам болғаннан кейін қателесіп жатамыз, адам болғаннан кейін сүрінеміз. Сондықтан алатын дүниелер өте көп, жинайтын, үйренетін нәрселер өте көп. Әр нәрсені жаңалықты да, әр тағам болсын, талғап жеп, пайдалы нәрселерді алуымыз керек деп ойлаймын өзім. Өзіңіздің дауысыңызды қалай күтесіз, осы туралы айтып берсеңіз? Және тағамға келетін болса, қандай тағамдарды ұнатасыз? Негізі мен тәттіні жақсы көремін, бірақ барынша орта деңгейде жеуге тырысамын. Ал дауыс жағына келетін болсақ, дауыс гигиенасы деген бар. Ол біріншіден біз репетициядан кейін бірден ыстық шай ішпеуге тырысамыз, және де далаға шыққанда салқын ауа жұтпауға тырысамыз, көп сөйлемеуге далаға шыққанда. Жеген асымызға, ол біздің дауысымызға әсер етеді. Майлы тамақтар жемеу, асылған тамақтар жеу, пайдалы тамақтар, витаминді тамақтар жеу ді алға қоямыз. Шыны керек, мен бір фитнес залына барып, комплекске барып жаттығам деп айта алмаймын. Өзіме қолайлысы сол үй жағдайында жаттығулар жасау. Музыка тыңдағанда негізі қимылдаймыз. Сондықтан әрине музыка тыңдағанда билеймін, ән айтам, концерт беріп тұрғанда өзімді елестетем. Менің таңғы жаттығуым деп айтсам да болады. Ол таңғы ас ішіп алғаннан кейін далаға барып, 2 шақырымдай, 1 жарым сағаттай жүріп, ойымды тынықтырып, жоспарларымды ойлап, солай мен жаттығуым солай. Таңғы жаттығуым солай өтеді. Қыс жаз маңызды емес. Маңызды емес. Таза ауа жұтсам, мен бастысы ойымды тынықтырсам деп мақсаттым шығам. Негізі көптеген енді көрермендер байқап жатты, жоба барысында сіз біраз салмақ тастаған сияқтысыз. Негізі уайымның, қобалжудың, ми жұмыс жасаған сайын негізінде адамда шырақ бола бастайды ғой сол кездерде. Мүмкін сол арада салмақ тастаған шығармын деп ойлаймын. Бірақ өзіме білінбейді. Өзіме сол баяғы құралай сияқты. Келісім бойынша сіз сағат 5-те келдіңіз. 5-те дедік, тура 5-те осы жерде болдыңыз. Тайм менеджмент қаншалықты сізге көмектеседі? Өнер адам болғандықтан уақытылы жүру, уақытылы келу ол үлкен жауапкершілік. Әрине ол өте оңай емес, бірақ барынша уақытты бөліп, үнемді пайдалануға тырысу керек. Және де қасымдағы шыны керек әпкелерім, жездем өте қатты көмек береді сол жағынан. Ертерек шығып, ертерек уақытында болуға. Бос уақыт және денсаулық ол адамның көп адам қадірін білмейтін дүние деп айтады ғой. Құранда да Алла тағаламыз. Сондықтан дұрыс пайдалана білейік деп айтамын. Сіз қалай пайдаланасыз? Бос уақытыңызда немен айналысасыз? Мен қазақ түрік лицейін бітірдім. Сол жерде қазақ орыс тілінен бөлек ағылшын түрік тілдерін меңгердім. Сол тілдерді, үйренген тілдерімді қалып қалмасын деп, әрі қарай дамыту үстіндемін. Толығырақ оқып, және де баскетбол спорт түрін қарағанды жақсы көремін. Бос уақытында... Онда Астана командасының жанкүйерісіз ғой, әлем басқа шетелдік команда. Шетелдік, шетелдік. Осы туралы толығырақ айтқансыз. NBA, National Basketball Association.
барлық командалар, Lakers, Golden State Warriors деген сияқты командалардың әрқайсының сол жаққа барып, негізінде өз көзіме көрім келеді, сол кісілердің jersey дейді ғой жаңағыдай, футболкаларына алдырып, қол қойдырып деген сияқты барғым келеді қатты. Қызығам. Және телевизиялық шоуларды ағылшынша көрген жақсы көремін. Қай сәттен басталды осы қызығушылық? Бұл сәт, Бейсбек Коби Брайант деген кісі қайтыс болды ғой 2022 жылы, қателеспесем. Сол кезде мен танымайтынмын Коби Брайантты, қарадым, хеликоптердан құлаған екен, солай қайтыс болған екен. Қызымен ол кісілерде, қызы да баскетболға баулыған, әкесі өзі де баскетболда 20 жылдай қызмет еткен. Қарадым, баскетболды қарай бастадым. Спортшылар мен әншілердің дайындалу методы бір. Ол кісілердің мән береді психология түріне және физикалық. Ал біз оймен және дауысымыз, инструментіміз. Сол нәрселер бір байланыс болды ма, жақындық тартты ма, бір қатты жақсы көрдім. Сол уақыттан бастап, бірақ оған дейін баскетболға қатты жақсы көрмеген, қарамағам қызығып. Бірақ енді ойнап көргіңіз келе ме? Әрине, барып қатысқым келеді. Тренерлардан кәдімгідей сабақ алғым келеді. Алла қаласа уақыт болады деп ойлаймын, бірақ қатысып әлі көрмедім. Көрдіңіздер ме, құрметті көрермендер? Құралай Мейрамбек. Қандай жан-жақты тұлға негізі. Рахмет. Қазақстан дауысы жобасымен бірге енді танымалдық та келді. Әлем рейтингінде әлеммен орындаған әндеріңіз сол жерге ілініп жатты. Жалпы осындай әлемдік деңгейде көзге түскен сізге нені берді? Кішкене кезімнен әпкелерім шет мемлекеттерге барып келе жатады. Сол кездерде мен бір шетте ұйықтап қалыппын. Сол кезде папам мені қайтадан орыма жатқызу кезде оям кеткен екен де. Сонда мені әкем сұрапты. Құралай, сен өскенде кім боласың деп? Мен әнші болам, Американы бағындырам деп айтқан екен. Сол мақсатта негізінде өнерге келдім. Бұл Қазақстан дауысына да қатысқандағы мақсатым сол. Және де сол біздің жасаған дүниеміз осы ұжым болып, әлемдік деңгейде рейтингте көрінгеніне өте қуандым. Бұл да бір жетістік. Бұл да бір басқа шет мемлекеттегі адамдардың қазақ әндерін тыңдап жатқаны, бұл өте бір қуаныш. Сондықтан мен үшін бұл керемет мәртебе. Әттеген ай деген сәттер болды, бірақ біз оны жақсы жағынан қабылдауға тырысамыз. Музыкалық жағынан қателерімді мен білмеуім мүмкін, бірақ менің жездем, әпкелерім, әке-шешем, және де туған әпкелерім білет, олар оқыған опера саласының мамандары, сондықтан ол кісілер маған айтады. Дүзейміз сол жерде, және мен музыка саласын оқымаған мен әкеше музыкант, қанда бар дүние болғандықтан тез игеруге жақсымын деп айталам. Бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, енді жеммен бірге ана туралы жырды айтатын едім. Енді мен де кішкентай кезімде есімде жеммен бірге сол әнді айтатын едік. Егер де мүмкіндік болса, қазір бірге айтып көрсек. Қоштарым өзіңе арнам.
жан сәбимін көңілдір көктемде көзіңнен танимын. Қандай керемет, менің де арманым орындалды. Құралай Мейрамбекпен бірге ән шырқадық. Жалпы сізге осы ән қаншалықты ыстық? Әжеміз 2020 жылы осы індеттің қайтыс болды. Үйге барған сайын әжемді қатты сағынамын әрине. Себебі ол кісі мені өсірді. Әжемнің қасында түнде бір естелікті айта кетсем. Әжем екеміз бірге ұйықтайтынбыз. Сол кезде әжем менің көптеген ертегілермен бірге диалог құрып оқитынбыз. Мақтағызбен мысық деген сияқты. Әжем мені өсірді. Қайда жүрсе де мені алып жүретін. Айтатын бір өсиеті бар. Біз отбасымызда 5 баламыз, барлығымыз бір дастарханда тамақ ішкен кезде барлығымыз әнші болғандықтан бізге айтатын: сендер біздің осы үйдің бана әулеттің ғана баласы емессіңдер, сендер қазақтың баласысыңдар, сондықтан қайда жүрсеңдер де сол нәрсе естерінен шықпасын дейтін. Сол әжеміздің тәрбиесімен өстік. Осы әндер өте ыстық. Әлі де бірге орындаймыз отбасымызбен. Кез келген қуанышты отбасыларымызда, жалпы бүкіл әулеттеріңізбен қалай тойлайсыздар? Шет мемлекеттерге барып келгенде, орын алып келгенде, ұшақпен келген күнде болсын, пойызбен келген күнде болсын, менің отбасым ғана емес, әулет, бүкіл туысқан, бауырлар, бүкіл ауыл деп айта аламын, құшақтары гүлге толы мені күтіп тұрады. Содан мені құшақтап, үйге барып, сол кісілер маған тілегін айтып, батасын беріп, әрі қарай одан самай дамуға маған бір дұғалар жағдай. Сол кісілердің дұғаларының арқасында негізі біз аман есен жүріп, осындай сахнада, келі сахнада өнерімізді аман есен көрсетіп жүргеніміз деп ойлаймын. Құралай, енді осымен біз сұхбатымызды аяқтаймыз. Келіп уақытыңызды бөлгеніңізге үлкен рахмет. Сізге тек қана шығармашылық табыс. Сізге де рахмет. Құрметті көрермендер, біз осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.